Ата-бабаларымыз бүркітті қадірлейтіндігі соншалықты ол өлсе есі оны қауырсын, мамығы, құйрығы, басы, тұяғымен кейде бітеу немесе жара сойып, үй төріне қанатын кере іліп қоятын болған. Бұл бүркіттіктен пәле жала қашады деген нанымнан туса керек. Бүгін біздің студиямызда қонақта Қыран 2018 байқауының жеңімпазы, қыран баптап жүрген қазақ отбасының төртінші ұрпағы, жас бүркітші Құсбегі Бегасыл Сейітжан мен Қыран Федерациясының атқарушы директоры Бағдат Мүптеке қыза. Хош келдіңіздер. Құрметті Бағдатхан апа, Бегасыл айналайын, хош келдіңіздер. Ана мен балаға көргенімізге қуаныштымыз. 2018 жылғы өткен байқауда бас жүлдені иеленген екенсін, құттықтаймыз. Ол туралы сәл кешірек әңгімелейміз. Енді Бағдатхан апа, бұл бала төртінші ұрпақ екен, иә, саятшылық өнерді жалғастырушы бала. Өзіңіз кеңінен әңгімелеп берсеңіз. Мына біздің келіп отырған Бегасыл, Бегасылдың әкесі Бауыржан. Ол да бір 20 шақты жыл болды бүркіт салып жүргеніне. Бауыржанның әкесі Сейітжан деген кісі, ол кісі осы бір 50 жылдай бүркіт салған. Ол кісінің әкесі Байжұныс деген кісі 61-ші жылы сонау Қытайдан қолында бүркітімен өткен адам. Негізі осы мына Нұра дейді Алматы облысындағы ең үлкен бір ауданда, ауылда. Сол екі жанұя негізінен сол бүркітшілік, саятшылық, сол дәстүрді, өнерді алып келген сол осы екі әулет деп айтуға болады. Осы екі әулеттің өзінен қазір сол 20-дан аса бүркітші бар. Солардың ең жасы осы Бегасыл. Бегасыл. Бегасыл өзі бір ерекше дейді, жиеніңіз болып келеді ғой сізге. Иә, Бегасыл да, Бегасылдың әкесі де, оның атасы да бәрі де негізі бізге жиен кісілер. Ал енді сол нағашыларынан дарыған үлкен өнер болар. Өйткені Бегасылдың өзі шындығында ерекше жан деп атырсыз, шындығында ерекше жан. Бегасыл бір жасқа келіп жаңадан аяғын басып жүрген кезде біздің ауылға кезекті мынау сонар деген республикалық жарыс бар Алматы облысында жылда өтетін. Сол жарысқа біздің белгілі жаңағы қоғам қайраткері үлкен ағасы осы Қайрат сатып алды. Ол кезде мына ұлттық спорт түрлері қауымдастығының президенті болған. Сол жарысты көруге келген кезде осы Бегасылды мына үлкендер ырымдап жаңағы айтады ғой, ауылға үлкен адамдар келсе, өнерлі адамдар келсе, ата бабаларымыз ырымдап жаңағы баланың аузына түкіртіп жаңағы тақымынан өткізіп алатын. Сол ыңғайсыз болатын болса да біз жаңағы осы балаға сол үлкендердің батасы жолын берсін деп ырымдадыңыздар. Сол кезінде ырымдап сол тақымынан өткізіп алған баланың бірі. Тамаша. Бегасыл, сондай ақ өзің 8 жасыңда алғаш құсты қолыңа қондырған екенсің. Жалпы осы бір ұлттық тамаша өнерімізді дәріптеп жаста болсаң, талай жүлде додаларда алда жүйрік топ жарып жүрсің. Несімен қызықтырады сені? Жалпы осы бүркітпен айналысу, осыны кәдімгідей өзіңнің өмірлік бір ұстанымың ретінде ұстануға бір үлкен кісілер ықпал болды ма, әлде өзіңнің жүрек қалауың ба? Бұл енді бүркіт ұстау екінің бірінің қолынан келе бермейді. Және де бұны ұстауға әкем себепші болды. Бүркіт туралы әңгімелеп берші, бұл қандай құс, несімен ерекшеленеді? Бүркіт бұл киелі құс, жеті қазынаның біріне енген. Бұл құс ерекшеленетін жыртқыш, және де өте қорықпайтын, және сезімтал құс болады. Сезімталдығы бөтенсейді көп адамдарды. Қазір бізде ана мен балада студияда бөтенсіп тұрған жоқ па? Жоқ, бұл кішкене ашыңқырап отыр, сондықтан шақырып отыр. Жаңағыдай ғып дыбыстаса, яғни сәл тамақтандыру керек. Немен тамақтандырасың? Қалай тамақтандырасың? Бұларды ет береміз. Күнде 300. Ненің еті? Ет болғанда түлкі, қоян, сондай жануарлардың етін. Жақсы. Сені біз жас Құсбегі деп атасақ болады ғой, иә? Иә. Ал бүркіттің сенің қандай аңдарды, не болмаса қанша бүгінгі таңға дейін қанжығасына қанша аң аулады, есебін, санын білесің бе? Бес түлік алдым осы қыста. Осы қыстың өзінде бес түлік алдың. Бәрекелді, жарайсың. Ал енді мынау Қыран 2018 байқауына тоқталсақ, несімен қиын болды, несімен сенің есіңде қалды, қанша саятшылар қатысты? Бұл Қыран 2018-ге 50-ден астам бүркітші қатысты, және де бұда бүркітшілерді іріктеу оңай болмады, және де кез келген сынға дайын болдық, және бүркітім
сол үмітімді ақтады. Және бірінші орынға ие болдым. Ой, бәрекелді. Көп дайындалдың ба? Иә, ұзақ дайындалдым. Бүркітіңнің екеуінің араларындағы бір тылсым, бір-біріңді тез түсінудің қандай да бір сыры құпиясы бар ма? О, бір сыры, бұл балапан кезінен алғаннан тамақтандырып білем, және де өзіме жақын. Көп адамға бара бермейді. Қолға шақырғанға, аңға салған. Нешінші бүркітің? Бұл бесінші бүркітім. Негізі бес бүркітің бар ма? Иә, бес бүркітім. Аты қалай бүркітіңнің? Ақиық. Ақиық. Кім қойды атын? Ақиық деп әкем қойған. Аха. Әкесі де Ақиықтың біреуі ғой. Өйткені әкесі осы Қазақстан Республикасының спорт шебері. Өйткені осы ұлттық спорт түрінен осы ең бірінші мынау бүркіт салып, осы құс салып жүргеннен бері өз егемендік алғандағы ең бірінші спорт шебері осының әкесі. О, тамаша. Ол кісінің әкесі міне Сейітжан Көдеков деген, ол кісі жаңағы 50 жылдан аса бүркіт салды дедім ғой. Сол кісі сол балаларына үйретіп, қазір осы Бекасылдан басқа өзінің жаңағы үйде төрт ағайынды. Сол төртеуі де бүркіт салады жаңағы. Керемет. Төрт ағайындысыңдар, иә? Иә. Ағаларың да, бауырларың барлығы осы бүркіт ұстаймыз. Бүркіт ұстайсыңдар. Інім қаршыға ұстайды. Ол қандай құс екен қаршыға деген? Бүркіттен кішкентай болады, және бүркіттен кішірек, және салмағы да азырақ болады. Ол түлкі қасқыр алмайды, қоян, қырғауыл, кекілік деген шағын аң құстарды алады ғой. Тамаша. Өзіңнің болашағыңды осы саятшылықпен байланыстырасың ба? Кім болғың келеді өскенде? Мен өскенде мамандығым актер болғым келеді. Актер болғың келеді. Несімен айт? Киноға түскің келе ма? Иә, киноға түскім келеді. Жарайды. Бүркітімен түскісі келетін шығар мүмкін. Бүркіттеріне арналған бір кино түсіргісі келетін шығар. Солай ма? Бір қысқа метраж фильмге түскен бүркіттен. Аманат деген. Содан ұнатып қалдың ғой. Сөйткен ғой, алғашқы киносы. Ал негізі бұл бүркітшіліктің өзі мына біздің қазақтың салсерлік өнерінің бір саласы ғой ол. Дұрыс айтасыз. Олардың қазіргі жағы ұнатып жақсы көретіні, өйткені кезінде біздің енді Жошықхан дейміз, сол ханның айналасында, Жошықханның айналасында 3000 қыран болған ғой. Мысалы, иә, Абылай ханның өзінде 500 бүркіт болған міне. Содан бері қарай біздің енді кешегі уақытқа дейін Сәкен серіміз, енді сіздер білетін шығар, мысалы осы Сәкен ұсталып бара жатқан кезде Алматыда өзінің жеке үйінің алдында соңғы сері деп айтуға болады. Сол кісі өзінің ауласында осындай бүркіт ұстапты. Жұмыстан жаңа шаршап келген кезде сол бүркітін сипап, жаңағы солай опам деп отырып, жаңағы өзінің ашуын, барлық жаңағы бойындағы жаман қасиетін өз бүркіт арқылы таратып жібереді екен ол кісімен. Соның ізбасарлары деп айтуға болады. Жаңағы мына салсерлікті қазір енді біз қолға алып жатырмыз. Осы мына бүркіт ұстайтындар осы Бекасыл сияқты кішкентай азған адамдар болмаса, қазір олардың қатары өте сиреп бара жатыр. Өйткені олардың атасы білетін бүркітшіліктің қыр сырын қазір кейінгі жас білмейді. Сондықтан қазір соңғы кезде осындай қолында өнер бар балалар, осылар мына осы бүркітшілікті бірге алып барса ғана біздің осы өнеріміз қалады деген ойдамыз мысалы. Дұрыс. Бекасыл, сенің замандас, құрдас, достарыңның арасында осы ұлттық өнермен, осы саятшылықпен әуес балалар бар ма? Қызығатын балалар бар ма? Иә, қызығатын балалар бар. Және менің сіңілімді оқиды. Бірі Әбен атаның немересі Дулат. Бүркітшілікті құсбегілікті алып келген жаңағы екі әулеттің біреуі солар. Ол кісінің де Әбен атасының жаңағы бір он шақты баласы қазір осы бүркітпен айналысады. Содан кейін ғой айтып отырған енді. Иә, Бекасыл, жалпы қалай ойлайсың, мықты бүркітші болу үшін үнемі додалардан жүлделі орын алу үшін ол адамның бойында қандай қасиеттер болу керек? Адам бойында бүркітке қызығушылық болу керек, және де оған сену керек бүркітке. Яғни мысалға өсіп жатқан гүлдің өзіне дейді әңгімелесу керек дейді, көңіліңді, ниетіңді бұрып кәдімгідей, сол кезде ол гүл ашылады, өседі дейді. Сол сияқты құста адамның әңгімесін тыңдап, еркелетіп. Қалай еркелетесің құсыңды? Сұңқарым деп. Сұңқарым деп еркелетім. Арнайы ұлттық спорт мектебінің қасынан жаңа Еңбекші Қазақ ауданында осы мынау саят бөлімі бар. Осы Бекасылар сол саят бөлімінің жаңағы оқушылары. Бұлар жаңа сабақтан тыс келіп өзі жақсы көретін бүркітті, құсты жақсы көретін балалар осы мына бүркітшілікті үйретеді. Қандай тамаша. Қазір жалпы ондай бөлімдер мектептің жанынан Қарағандыда бар, басқа жерлерде бар мектебінің қасында. Қарағандыда бар.
Сосын кейін осы жуырда ғана жабылып қалды ол. Осы қаншама жыл жұмыс істеді, но жалғыз қызымыз шет аудандағы Мақпал, солар сол мектепте жаңағы тәрбие алған балалар негізінде. Ол да сол осы Бекасыл сияқты 7-8 жасынан бастап қатысқан ғой енді. Ал енді Жамбылда, Шығыс Қазақстан барлық облыстарда бар. Жақсы, өзіңіз Қыран Федерациясының директорысыз. Бүгінгі таңда осы саятшылық өнер қаншалықты дамуда? Енді әрине, биыл осы біздің мынау республикадағы тұңғыш құрылған мектептің құрылғанына 30 жыл толды осы өткен жылы. Алматы облысында өте ірі көлемде, осы республикалық көлемде атап өттік, халықаралық жарыс өтті, сонар жарысы. Ал енді сол 98-ші жылы ең бірінші шаңырақ көтерілгенде республика бойынша бір 15-16 ақ үлкен кісілер болған, осы жағы ең үлкен аталары. Жағы орталық стадионда 98-ші жылы үлкен жағы халықаралық фестиваль ұйымдастырылған Алматыда. Yeah. Ал енді биыл сол 30 жылдан кейін атшабарда өткіздік жарысты. Сол кезде 15-16 бүркітші болса, қазір енді 100-ге жоқ бүркітші бар. Бірақ солардың 70-80% осы жастар. Жаңағы ең үлкен жасы 1-2 кісі бар, 70-тен асқан. Қалғандар осы жастар. Сондықтан ойлаймыз, бұл келешекте бұл қазақтың құсбегілігі бұл әрине жойылмайды, жойылмауы тиіс. Енді қазақты айтады ғой, мынау атадан ұл туса игі, ата жолын қуса игі дейді. Осындай қылып керемет өзінің ұлттық өнермен, осындай бір тамаша, құнды, дәстүрлі дүниемен айналысып жүргенінің бірден бір ықпалы шығар. Қараңызшы, өзінің ойын қалай еркін жеткізіп отыр. Қазақы бітім болмысы қандай? Көз қарап сүйсінеді екен. Тіл көзімізден тасқа әрине. Бекасыл, атаң, не болмаса әкең саған қандай бір осы саятшылыққа байланысты болсын, жалпы өмірдегі ер азаматтың ұстанымдылығына байланысты болсын, бір өсиет жи айтатын саған тілегі қандай, ақыл кеңесі қандай? Тәртіпті бол дейді. Өзге орталарда сыйлы бол дейді. Адалдықты бойыңа сіңіріп жақсы ұста дейді. Жақсы, бәрекелді. Біздің көрермендерге, әсіресе жас көрермендерге өте қызық. Осы бүркітті қалай күтесің? Не қажет ол үшін? Неше мезгіл тамақ ішеді? Бүркіттер бір мезгіл тамақ ішеді, және оған 300 грамм мен 600 грамның арасында ет береміз. Тұз құстарына көп бере береміз, өйткені ол тұз деген далада көп ішіп жүрген құс қой. Сондықтан олар қашып кетуі мүмкін. Мына қолбалалар балапан ұядан алынғандар қашпайды. Адамға үйреніп кеткен. Осылай байлап қоясыңдар ма, әлде еркін ұшып жүре ма? Байлап қоямыз. Еркін шуға бермейсіңдер ма? Жоқ. Жаздың күндері түлек кезінде? Жаздың күндері түлетіп қоямыз оның етін. Жақсылап қайырып, сосын оны түлекке қоямыз, және түлек кегеніміз өзінің әлгі қыста құртқан аңмен алысқанда құртқан қанат құйрықтарын тастап, жаңасын шығарып түлек деп атаймыз. Сол кезде тамақты көбірек береміз, екі уақыт береміз. Өйткені бүркіт семірсе тез жақсы түлейді. Арық болса түлемей қояды. Ой, жақсы, тамаша. Әрқашанда осылай жүлдегер болып, бәйгеден топ жара беріңдер. Апа, енді өзіміз бүгінгі тақырыпқа байланысты ойымызды түйіндесек, е? Мынау қыран құстың ішінде ең киелісі осы бүркіт қой. Бұл жаңағы армандайды екен өзі. Шіркін 8000 қойы бар, 8000 жылқысы бар, 8 баласы бар. Үйге барсам екен деп бұның жаңағы. Сонда ана 8 баласы күнде аңғалып шығады. Егер 8000 қойы болса, ол аш болмайды. 8000 аты болса, жаңа жылқысы болса, күнде жылқыменен аң қалып шығады ғой міне. Қазақтың сейілі, серуеніне жақын дүние болғаннан кейін, бұны мына ұрпақтың бойына дарыта білу керек. Осы тұрғыда мынандай бір сұрақ туындап тұр, Бекасыл. Екеуіңізге де шығар, мысалға, біздің осы бүгінгі бағдарламаны көрген Бекасыл сияқты бір жас бала, мен де осыны қолға алып, мен де осылай бүркіт асырағым келеді, бағым келеді, баптағым келеді, осыны кәдімгідей осының бір маманы болғым келеді деген үлкен тілек, арман оянса, ол бала неден бастау керек? Яғни жаңағыдай қайдан табады оның? Бұл анау негізі бұл қызыл кітапқа енген, оны кез келген адам ұстай алмайды оны. Және оған арнайы жаңағы тек қана үкіметтің қаулысымен ғана рұқсат беріледі бұған. Қазір енді мына қолда бар бүркіттердің бәріне бізде мына соңғы кезде өте жақсы бір бастама. Мына Оралбай Әбдікәрім ағамыз қансонар деген үлкен аңшылар қоғамын құрды. Сол арқылы мына біздің қазақтың салт дәстүрі жоғалып кетпесін деп
жаңа қолында тұрған бүркіттерге жаңағы денесіне чип салды. Бұл жаңағы әр бүркіттің өзінің жаңағы нөмірі бар. Сол нөмір бойынша кімнің құс екені белгілі болады. Ал егер мына жастар жаңа тәрбиеленем десе, олар алдындағы үлкен кісілерден бірінші тәлім тәрбие алу керек. Жақсы, осындай бегасыл сияқты балалардың қатары көп болса екен дейміз. Айналайын бегасыл, қыран құсын қалай биікке самғаса, сен де осы өмір жолында қанатың талмай биіктен көрейік. Үлкен азамат болуыңа тілектеспіз. Апай, өзіңіздің де ісіңізге береке тілейміз, кәсібіңізге береке тілейміз. Аман болыңыздар. Өте бір әдемі тамаша сұхбат болды деп ойлаймыз. Көп-көп рахмет.